Армысыздар, қадірменді телекөрермен, эфирде күндізгі жаңалықтар. Сіздермен бірге мен, Эльмира Амангелдіқызы. Бір жылға жуық парламент қабырғасында жатқан масс-медиа туралы заң жобасын мәжіліс екінші оқылымда қабылдап, сенаттың мақұлдауына жолдады. Заң жобасында журналистердің мәртебесін арттыру, құқықтарын нығайту және міндеттерін қайта қарау, журналистердің артықшылықтарын кеңейту үшін нақты ұсыныстар көзделген деп отыр. Журналистер қауымы қарсы болған баспасөз картасы бұл құжаттан алынып тасталды. Еліміздің бұқаралық ақпарат құралдары күтіп отырған масс-медиа туралы заң жобасы мәжілістің қабылдауынан өтті. Бірінші оқылымда талқылау барысында аккредиттеу мен баспасөз картасының тұжырымдамалық айырмашылығының болмауына байланысты бұл норма дау тудырғаны мәлім. Нәтижесінде жұмыс тобы баспасөз картасы деген ұғымды заңнан алып тастады. Сондай-ақ бұқаралық ақпарат, діни телебағдарлама, телерадио арнаны есепке қою туралы куәлік ұғымдары да алынып тасталды. Тағы бір мәселе журналистердің материалының ескіру мерзіміне қатысты да өзгеріс енді. Журналистің материалына қатысты арада қаншама жыл өтіп кетсе де, мына журналист ар намысыма, қадір-қасиетіме, беделіме нұқсан келтірді деп сотқа жүгініп жататындар бар. Ең алдымен журналистердің мәртебесі айқындалды, журналистердің мәртебесі бекітілді, әсіресе ерекше жағдай жұмыс жасаған кезінде олардың сақтандыру, я болмаса тиісті жабықтармен, тиісті құжаттармен қамтамасыз ету мәселесі қаралды. Екінші мәселе ол мынау мерзімі шектелді, бір жылға деп белгіленді. Жалпы бұл біздің тарихымызда, заңнамада болмаған нәрсе, қазір бір жылға деп бекітілді. Депутаттар бұл заң жобасына айтарлықтай өзгеріс енгізік деп отыр. Толыққанды өзіміздің жалпы ойлаған негізгі нормаларды үлкен күреспен алып өттік, қоғамда үлкен резонансты заңдар болды. Ішінде білесіздер, пресс-картаға байланысты қандай айқай болған, одан бөлек үкіметтің қорытындысына жіберілген бірнеше нормалар біраз үкіметтен қолдау таппаған сәттер болды. Сонымен қайтадан біздер күресіп, өзіміздің түпкілікті негізгі ойымызға жеттік қой деп ойлаймын. Негізі жалпы толыққанды болмаса да көңіл толатын дұрыс заң қабылданды деп есептеуге болады. Құжатта көрініс тапқан тағы бір өзгеріс, мемлекеттік органдарға жолданған сауалдарға жауап беру мерзімі 7 күннен 5 күнге қысқарды. Журналистер қауымы 3 күн сұрағанды. Сөйлеу болса, оның комментариясын беру болса, ол 2 күнде беру тиіс. Ал егер де журналист сауал болса, ол 7 күн күтіп, біз 5 күнге шегердік, түсірдік 5 күнге. Бірақ 3 күнге оны қысқартсақ, ол тісті сауалнаманың оны тиісті жұмыс жүргізу керек, оны зерттеу керек, ақпарат жинау керек. Сондықтан нақты тиіс сауатты ақпарат жинау өте қиын. Сондықтан біз саны емес, сапасына назар аударайық. Сондықтан біз 7 күн 5 күнге түсірдік, ол өте тиімді деп санаймын. Масс-медиа туралы заң жобасына дауыс беру барысында 85 депутаттың екеуі қарсы болды. Соның бірі депутат Жаңбыршин, қазақ тілін қолдаумен ЛГБТ-ға қарсылық білдіру нормасы өтпеді дейді. Біреумен иә. ЛГБТ-ға байланысты ұсыныс өтпей қалғасын қарсылық білдірдіңіз бе? Біреу сол мысалы. Екіншіден біздер жаңа тілге байланысты мәселелерді көтергенбіз. Ол нормамызда мысалы өтпей қалды. Қанша пайыз сұрады? 80% сұрады Мұсабай бекім. 80% мемлекет тілде, 20% басқа тілде болсын деп. Бірақ жаңа пайыз таптым, онда кіргізбей тастады. Сондықтан біз қарсы болдық. Сонымен аталған құжат мәжілістен сенатқа жолданды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Елде орын алған тасқын судың алдын алмағандар жауапқа тартылсын. Осыған жауапты шенеуніктер отставкаға кеткені жөндеді депутаттар. Сондай-ақ су шаруашылығы саласында аудандық, облыстық деңгейде су ресурстарын басқаратын коммуналдық кәсіпорындар ашуды ұсынды. Су басқан аймақтарға барып келген мәжілісмендер көзбен көргенін, халық шағымын жеткізген сауалдарын үкіметке қарша жаудырды. Арнасынан атасы баққан судың салдарынан өмір бойғы жиған терген дүниесінен, үйінен, мал мүлкінен, қара шаңырағынан айырылған ағайының өтінішін жеткізген депутаттар үкіметке бірнеше сауал жолдады. Нартай Сарсенғалиевтің айтуынша, жұмысына салғырт қараған мемлекеттік қызметкерлердің ешқайсының лауазымына тегіне қарамастан жазаға тарту керек. Өңірдегі жағдайды көріп қайтқан олар қазіргі су тасқынының бетін қайтаруы тиіс болған бөгеттер мен бөгендердің салынбауы, каналдардың ретке келтірілмеуі жылдар бойғы салғырттықтың салдары дейді. Қазақстандағы су қоймалары мен бөгеттер 50-70 жылдары салынған. 1990 жылдан бері бірде-бір жөндеу көрмеген. Жаңа су қоймалары мүлдем салынбаған дейді депутат. Ал мәжілісмен Ерлан Сайыров су шаруашылығы саласында аудандық облыстық деңгейде су ресурстарын басқаратын коммуналдық кәсіпорындар ашуды ұсынды. Жергілікті жерде проблема шаш етектен дейді ол. Апат айтып келмейді. Дәл қазір еліміз аман жұрт тынышта терең әлеуметтік дағдарысқа тап болды. Бүгінгі топан су Қазақстандағы 30 жыл бойы қалыптасқан даңғазалық волюнтаризм мен көзбояушылықтың шынайы көрінісі. Бұл факт.
Бұл оқыс оқиға еліміздегі жергілікті басқарудағы жүйелі проблемалардың бар екендігін айқын көрсетті. Депутат облыс аудан әкімшіліктеріне қосымша құзырет бере отырып, инфрақұрылым халық шаруашылығын ұтымды реттеу үшін шаруашылық бағыттағы децентрализацияға жет, яғни әкімдер дербес шешім қабылдауы тиіс дейді. Ал бүгінгі күні әкімдер төтенше жағдайдың өзінде үкіметтен бұйрық күтіп отыратыны көпке аян. Тосыннан келген топаз суды қанша жерден табиғи құбылыс десек те, апатқа кінәлі адами салғырттықтар бар. Дәлелімен айтсақ, Атырау облысы мен Құлсары қаласының маңынан заңсыз салынған су бекеттері, жергілікті биліктің көктемгі су тасқынына әлсіз әзірленгені, сын сағатты абдыраған жұрттың әрекетін үйлестіре алмауы да осындай салдарға әкеліп соқты, дейді депутат Заитов. Атырау облысында Маңғыстаудан келіп, мысалы, жігіттер техникасымен келіп көмектесіп жатыр, ал соның тура маңайында тұрған жаңағы Құлыбаев сияқты олигархтардың үлкен-үлкен компанияларының техникалары ешқайда шықпай тұрды ішінде. Білмеймін, ескі билік өкілдері үнсіз, бәлкім өздерінің қатысы бар шығар осының барлығының болуына. Ақтөбе облысында су басқанда бірінші күннен бастап біз су аймақта болдық, Қобда ауданы, Темір ауданында. Енді бұл жерде де сол дамба бөгеттерінің болмағанынан ауылға жайылып кеткен. Бұл бір мәселе. Бірақ бұның шетінде мұнай компаниялары бар. Солар шлюзді әдейі жауып тастаған ба дегенде күдік бар елде, өйткені ауылдың халқы болып білмейдіміз, біліп айтады ғой. Сол бойынша біз бас прокуратураға да мен хат жолдадым, комиссия құрып тексеру жөнінде. Қазақстанда 8 өңірде төтенше жағдай жарияланған, 117 мыңнан аса адам эвакуацияланды. Депутаттар су тасқынына кінәлілер жауапқа тартылсын деп отыр. Бұл орайда олар премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Склярдан бастап, жауапты әкімдер отставкаға кетуі керек дейді. Бірінші кезекте жауапты үкімет, үкіметтің нормативі неге орындалмады? Бұған жауапты Роман Скляр болды. Премьер-министрдің бірінші орынбасары. Мен тіптен осындай кезде қызметін босату керек қой деген талапта қойған. Мына қазір орнына қойдырып алғаннан кейін бізге түбегейлі қадырлық өзгерістер керек. Скляр жауап береді ғой әрбір жазғанымызға. Ойбай бәрі үкіметтің қадағалауында деген. Оның жауаптары бар өзінің қолы қойылған. Сол неге жауап бермейді? Жаңағы су министрі барлығы дайындық үстінде бізге. Ол неге жауап бермейді? Неге жұмыс күшінің жаңағы жұмыстардың ұйымдастырылуының олқылығына жергілікті әкімшіліктер неге жауап бермейді? Апат салдарынан зардап шеккен халық өз шығындарының қалай есептеліп, қалай өтелетінін әлі де толық білмейді. Комиссияның шығынды есептеуі әділ болу үшін жергілікті белсенді азаматтарды қосу керек деп есептейді депутаттар. Ал қаржы министрлігі барлық шығын өтеледі, оған резервте қаржы жеткілікті деп уәде берді. Тек қана Қостанай облысы бойынша Арқалық қаласына тұрғын үй алу үшін қаражат бөлінді. Себебі олардың нақты саны, нақты зардап шеккендердің есі бар. 400 миллионнан артық сома, 405 миллион теңге. Үкіметтің резерві. Әкімдіктерде өздерінде резерв бар. Бүгінгі таңда 18-6 миллиард теңге бар әкімдіктерде. Олар да сол резервті алады. Және де қаражат керек болса республикалық бюджеттен, республикалық резервтен де қаражат бөлінетін болады. Сондай-ақ депутат Еділ Жаңбыршин үкіметке жолдаған сауалында ел тасқын судың әлегінен ес жия алмай жатқанда әуе билеттерінің шарықтап кетуі жығылған үстіне жұдырық болды деді. Мәжілісмен әуе теміржол қатынасының бағасын мұндай жағдайда қатаң бақылауға алуды талап етті. Өздеріңізге мәлім, Атыраудан Ақтауға ұшақпен жеткісі келген жолаушылар бір билет үшін 170 780 теңге төлеуге мәжбүр болды. Ал Атыраудан Алматыға билет бағасы 675 мың теңгеге дейін көтерілгенді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Шұғыл келіп түскен ақпаратқа кезек берейік. Жайық өзені 856 сантиметрге көтерілді. Бір тәулікте Январцева ауылы тұсында 30 сантиметрге дейін өзен деңгейі артып отыр. Толығырақ алдағы сюжетте. 18 сәуірдегі жедел ақпарат бойынша Январцева ауылы тұсында жайық өзені деңгейі 856 сантиметр. Бір тәулікте плюс 30 сантиметрге көтерілген. Ал Орал қаласындағы жайық өзені деңгейі 781 сантиметрді құрап отыр. Соңғы тәулікте плюс 2 сантиметрге ұлғайған. Орынбор қаласында су деңгейі 1074 сантиметр құрады. Тәулік ішінде су деңгейі 35 сантиметрге түсті. Чувашин гидробекетінде Шаған өзенінде су деңгейі 704 сантиметр құрады. Тәулік ішінде су деңгейі 12 сантиметрге түсті. Соңғы тәулікте облыс бойынша бөгеттерді биіктету жұмыстарын орындау мақсатында 66 мыңнан астам қапшық төселген. Жұмыстарға 8 мыңнан астам қызметкер жұмылдырылған. Сондай-ақ өңірде жолды су шайып кетуіне байланысты 9 елді мекенмен қатынас үзілген. 22 жол шай оқиғасы әлі де бақылауда тұр. 569 мың килограммнан астам гуманитарлық көмек келіп жетті облысымызға. Және де
республикамыздың 13 өңірінен қосымша күш құралдар келіп жеткен болатын. Және де ол қаласы және облысымыздың 4 ауданында жайықтың жағасын көтеру, нығайту, дамбыларды қалыңдату, қашықтар толтыру және төсеу жұмыстарына жұмылдырылған болатын. Жаңартылған есептеулер бойынша Орал қаласында су 9 метр деңгейіне дейін көтеріледі деген болжам бар. Ресейдегі Иректі су қоймасында су лақтыру көлемі секундына 345 текше метр деңгейін құрап отыр. Жалпы облыс бойынша 19 эвакуациялық пункт жұмыс істеп тұр. Эльмира Рахмешова, Еркебұлан Нұрпейісов, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК, Қырғи телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында арнасынан асқан жайықтан қауіп әлі сейілер емес. Қазіргі күні бау-бақша серіктестерде қауіпті аймақ саналады. Өзен жағасындағы бөгеттерді нығайту жұмыстары тәулік бойы жүріп жатыр. Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалық қызметкерлерімен аудандық облыстық мәслихат депутаттары тасқынға тосқауыл қою жұмыстарына атсалысты. Төтенше жағдай кезінде жерлестеріне қолдау білдіріп, сырт қалмайтындарын білдірді. Ет комбинаты шағын ауданына қарасты Речник бау-бақша бірлестігінде 190-ға жуық үй бар. Оның дені жайықтың жағалауына жақын орналасқан. Саяжай тұрғындары күн-түн деме қапшықтарға құм толтырып, бөгетті биіктетіп жатыр. Сын сағатта қала тұрғындары мен еріктілер күш біріктірсе, шымкенттік азаматтар оларға көмекке келіпті. Ал бүгін Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалының қызметкерлері жұмысшылардың қатарын толықтырды. Ақжолдың облыстық мәслихат депутаты Ержан Хасанов, Тасқала аудандық мәслихат депутаты Азамат Құлшыманов та партияластарымен бірге қорғанысты күшейтуге атсалысты. Кіші отанымыздың перзентіміз, біздің күшіміз бірлікте, дейді ақжолдықтар. Ақжол партиятынан осы қала тұрғындарын көмектесуге келедік. Речник деген дачный обществоға. Осы алада акиматтан, үкіметтен ешқандай көмек көрсетіп тұрған жоқ. Сондықтан біз мен яқта тұрғындарды қолдап, осындай бір қол ұшын беріп, қол ұшымызды созып, дамбы құруға. Жайық жағалауындағы бөгетті бекіту жұмысына күнінде жүздеген адам жұмыла еңбектенуде. Соңғы екі күнде қол күші тіптен артқан. Речник бау-бақша серіктестігінің төрағасы Оксана Митрясованың айтуынша, кешқұрым басталған жаңбыр салдарынан жұмысты түнгі екіде тоқтатуға тура келген. Енді сыз тартқан топырақ ер азаматтарға екесе салмақ салуда. Мына бөгет болмағанда біздің саяжайды су басатын еді. Ескісі бірнеше күн бұрын су астында қалды. Азаматтар бөгетті биіктеткеннің арқасында амалда отырмыз. 19 тәулік болды. Кезекшілікке шығып, түнде қаптарға құм толтыру жұмыстарын жалғастырамыз. Қазір арнайы техника келіп, жұмысымыз жеңілдеді. Бүгінде еріктілер, мектеп оқушылары келіп жатыр. Ақжол партиясының азаматтары да көмекке келді. Жайық өзенінің ағысынан қорған болар бөгет Затон Чапаев көшесінен бастау алып, Венера саяжайына дейін созылып жатыр. Жалпы ұзындығы 4 шақырымдай болады. Бұл жұмыста қала тұрғындарының үлесі басым. Жерлестеріне қол үшін созған ақжолдықтар, оралдықтарды күш біріктіруге шақырады. Айым Сүменова, Алек Писаренко, Хаймұрат Жағыппар, ТДК, 42 телеарнасы. Ақтаудағы саудагерлер баға үстінен баға қосудан тартынар емес. Тағам құнының көтергендерге жауапкершілік туралы бірнеше рет ескертілгенімен кейбір кәсіпкерлер азық-түлік бағасын шарықтатып жіберген. Бұл қоғамдық штаб өкілдерінің базарларды тексеруі кезінде анықталды. Тақырыпты толығырақ әріптесім жалғастырады. Қазір опцияға барамыз, ол жерде мынандай береді. Сосын есептейміз. 10-15% жоба болса, онда біз сізге шаруамыз жоқ, мына кісіге шаруамыз жоқ. Ал егер 20-30-20-100% қосылатын болса, онда мына кісіге сұраныс болады. Сіз неге қадағаламаймыз? Алдымен штаб мүшелері 31-ші шағын аудандағы базарды аралап, тамақтардың бағасымен танысты. Олар кәсіпкерлерге азық-түлік тауарларына қосылатын үстеме 15%-дан аспау керектігін еске салды. Ал кәсіпкерлер бағаның өсуіне көтерме саудамен айналысатындарды кінәлайды. Сондай ақ кей сөрелерде азық-түліктердің тіпті бағасы да жазылмаған анықталды. Бағалар жоқ, бір бағамен тұр, бәрі бір бағамен тұр. Поставщиктерімізге барамыз ба? Бөлшек саудадағы бағада айтарлықтай өзгеріс бар. Кәсіпкерлер мұны көтерме саудагерлердің тамақ құнын өсіргенімен байланыстырады. Ал көтерме саудадағылар болса, азық-түлік бағасының өзгеріссіз қалғанын айтады. Жауаптары әртүрлі. Қалай болғанда да мониторинг жұмыстары әлі жалғасады. Өйткені тұрғындар Атырау облысындағы жағдайға байланысты тамақ бағасының өскенін айтып отыр.
Көтерме сауда базарында да жағдай көңілге қонымсыз. Мұнда санитарлық нормалар мен өрт қауіпсіздігі талаптары сақталмаған. Сондай-ақ тауар бағаларда тұтынушылар үшін көрсетілмеген. Ал көтерме саудагерлер болса, азық-түлік бағасын өсірмегенін айтып ақталады. Қазір енді бұлмен тоқтамаймыз. Ет базарын құнын сатып тұрған сол жерін бағаларын тексереміз. Қоймаларды қаншадан сатып тұр, қалай алып тұрғандығын. Және бұл осы шара әр апта сайын болып тұрады. Ал неге қандай сіздер болдан қандай нәтиже болады, қандай өзгеріс болады десеңіздер, біздер құқық қорғау органдарына тапсырамыз. Өткен заң аясында біздер ешқандай шешім шығарып, шешімін жазалай алмаймыз. Алдағы болашақта налогымен бірге және осы тексеретін пажарымен бәрімен бірге шыққымыз келеді. Айта кетейік, Қазақстан Республикасы сауда және интеграция министрлігі су тасқыны кезеңінде әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын көтерген үшін елдің 10 өңірі бойынша 46 әкімшілік қаулы шығарды. Оның 6-ауына айыппұл салынып, қалғандарына ескерту берілді. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 43 үшін Маңғыстау облысынан. Ақтөбе облысында су тасқыны салдарынан зардап шеккен мыңға жуық отбасы бір жолғы төлем алды. Өтемақы сомасы 300 мың теңге. Аймақтағы сарапшылар келтірілген зиянды бағалауға кірісті. Су басқан аудандардағы бүлінген үйлер қашан және қалай қалпына келтіріледі? Айдос Мәлікұлының материалында. То, что вот санитарно-гигиенические нормы нарушены здесь, это то, что сырость, агрессивная среда, то, что ну, для жития здесь сейчас, например, ну, нельзя здесь жить. Виталий Гельвихтің үйінің іші астан-кестен, жиһаз тұрмыстық техника су астында қалған. Ас үй ыдыстары мен азық-түліктердің барлығы дерлік жарамсыз. Вода у меня зашла где-то. Су бізде 30-40 сантиметрге жетті. Жұбайым үш ұлымызбен тұрамыз. Қазіргі уақытта біз пәтерді паналап жүрміз. Үйде сау ештеңе қалмады. Бұл Ақтөбе шетіндегі жеміс бау-бақша кооперативі. Мұндағы зардап шеккендер комиссияның келуін күтуде. Қатты толқынмен келді. Үйіміздің ішіне кіріп кетті. Бір жарты сағаттың ішінде уже тізеден асатын болды. Халық құтқарушылар құтқарып қалды ғой. Дегенмен үйіміздің бәрін алып кетті. Диванымыз суға кетті. Қазір стяжкалардың бәрі жарылып, шеттерінің бәрі отырып, қисайып құлап жатыр. 100 бау-бақша серіктестігі суға кеткен Алматы ауданы бойынша зардап шеккендер шығындарды өтеуге 2000-нан астам өтініш берген. Бүгінгі таңда комиссия олардың жартысына жуығын қараған. Тәуелсіз сарапшылар ғимараттарда техникалық тексеруге кірісті. Проверяем на устойчивость. Сарапшы объектіге келеді, үйдің жағдайын тексереміз. Ең бастысы ол болашақта құлап қалмай ма? Соны және зақымдалған учаскелердің ауданын анықтаймыз. Техникалық тексеруді сәуір айының соңына дейін аяқтау жоспарлануда. Әкімдікте атап өткендей, залалды өтеуге өтініштер тек мүлік иелерінен немесе заңды өкілдерден қабылданады. Бүгінгі таңда арнайы комиссия 70%-дан астам, шамамен 1,5 мың үйді қарап шықты. 4-5 күн ішінде су кетіп қалған жерлер толығымен тексеріледі. Соңғы мәліметтер бойынша өңірде 2 мыңға жуық үйді су басқан. Зардап шеккендерге 300 тонна гуманитарлық көмек жиналды. Азық-түлік пен қажетті заттардың үлкен партиясы Ырғыз ауданына жөнелтілді. Эвакуацияланғандар қазір жатақханалары мен интернаттарға орналастырылды. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Су тасқынынан зардап шеккен жылыой тұрғындарына бір жолға әлеуметтік төлем берілуде. Жұртшылыққа 100 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі қаражат төленеді. Жалпы Құлсарда 2860 тұрғын үй мен 70-тен аса кәсіпкерлік нысанды су басқан. Қазір қаланы судан тазарту жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Комиссия құрылды. Әр аумақтан, әр ықшамаудандардан белсенді азаматтарды комиссияға кіргіздік. Комиссия жұмысын бастайды. Бүгін манағы мердігер мекеме келеді. Келіссөздер жүргізіп болғаннан кейін жұмыстарына дереу кіріседі. Бізде қазір судан шыққан, судан арылған үйлер бар. Сол учаскелерге дереу кірісіп жұмыстарына бастайтын болады. Атырауда Жалғансай ауылдық округінде дамбы биік кету жұмыстары қарқынды. Мұнда 2 шақырымға жуық ескі дамбы қайтадан көтеріліп, 1,5 шақырым бөгет жасалған. Тиісті жұмыстарға 20 техника мен 100-ден аса адам жұмылдырылыпты. Махамбет ауданы Жалғансай ауылының жұртшылығы бір кісідей жұмыла бөгет тұрғызуда. Күндіз-түні қызмет қылып жатырған тұрғындар 50 мың қапшыққа құм толтырған. Жалғансайлықтарға көмекке келген әскерилер де бар. Елімізде осындай жағдай болып отыр, су келу қаупі бар деп елдің бәрі шулап отыр, жаңағы естіп жатсыздар, көріп жатсыздар ер жердің бәрін. Сол сияқты жайық оралына да су келеді деген не бар, қауіп бар. Сол қауіпті өзіміз енді сейілтейік деп барымызды салып жатырмыз енді. Балды соғып,
Банағы ер адамдар күнімен түнімен ночқа шығып, жастар бар, үлкендер, кәрілері бар, пятиядалары бар, бәрі атсалысып, барын салып атыр енді. Әскер азаматтар келіп атыр міне бүгін міне. Сол азаматтардың арқасында кішкене мына балды соғып атыр мына жерде. Сол балды соғып атыр. Оларға да көп рахмет. Бөгет басында күні-түні тыным таппай ауылды су тасқынынан қорғауға бөгет салып жатырған еріктілерге ауыл азаматшалары астайындап ұйымшылдық көрсетуде. Үлкен кісілеріміз мешоктың аузын байлап, азаматтарымыз мешокты толтырып деген сияқты өзіміз тасқынға тосқауыл жасап жатырған жайымыз бар. Соған қарай мынау еріктілеріміз ауылымыздан шыққан Айтолқын, Ақмарал, Рахымжан деген өзіміздің ауылымыздың түлектері, еріктілер солардың жанайқайының арқасында біздің ауылымызға жақсы қол көмек техникалар келіп жатыр. Даже мынау не Қазақстанның түкпір-түкпірінен мынау бүгінгі күні кешегі күні тіпті неден Түркістаннан да келді. Айта кетейік, ресми мәлімет бойынша Жайық өзенінің деңгейі Махамбет кенті маңында бір тәулікте 8 сантиметрге көтеріліп, су деңгейі 672 сантиметрді көрсетіп тұр. Нұрисан Құмар, Айбек Қуандығұлы, ТДК 42, Атыраудан. Қадірменді телекөрермен, телеарнамыздағы барлық жаңалықтардың сараптамалық нұсқасын апталық ақпар бағдарламасынан көре аласыздар. Әр жексенбі Жандос Хамзаның тізгініндегі сараптамалық бағдарламаны жіберіп алмаңыз. Әзірге күндізге келіп түскен жаңалықтар легі тәмам. Эфирде жолыққанша.